балам, сен иманның дәмін сезіне алмайсың, және Алланы шынайы тани алмайсың, тағдырға, тағдырдың жақсылығына, жамандығына иман келтірмейінше деген сөзін оқыған болатынбыз. Сонда баласы, «Я әбәта, кайфа ли ана алама ма хайрул қадари ва шарру?» Тағдырдың жақсылығы мен жамандығын қалай білемін деген кезде, Убада ибн Самит радиаллаху анху, تعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك وما أصابك لم يكن ليخطئك. يعني саған келген нәрсе ешқашан сені айналып өтпейтіндігін және саған бұйырмаған нәрсе ешқашан саған келмейтіндігін білуіңмен деді. Яғни адамға бір нәрсе бұйырмады ма, онда ол оның тағдырында жазылған нәрсе. Егер бір нәрсе бұйырған болса, ол нәрсе оны ешқашан айналып өтпейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның мен былай деген естідім дейді сахаба радиаллаху анху. Инна ауала ма халақа Аллаху табарак ва тааля ал-қалам. Алла субхана ва тааля ең әуелде қаламды жаратты. Сумма қала уктуб. Кейін оған жаз деді. Фаджара фи тилка саати бима хуа каинун иля яумил қияма. Сонымен қияметке дейін болатын нәрсенің барлығы жазылды дейді. Я бунайя иммутта уласта аля залика дахалта ан-нар. Ей балам, егер осы халде, осыған иман келтірген халде дүниеден өтпесең, онда тозақы боласың деп айтқан еді.